Бүгіннен бастап азаматтарды жасырын тергеу амалдарына қатысты ереже күшіне енді. Сондықтан халықаралық талапқа сәйкес тұлғаларға бақылау жүргізілгендігі туралы алдын ала ескертіледі. Алматы облысында басталған екі күндік халықаралық ғылыми практикалық конференцияда Конституциялық кеңестің төрағасы Қайрат Мами осылай деді. Қайрат Абдыразақұлының сөзінше, былтырдан бері азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын шектейтін барлық процестік іс-қимылдарды санкциялау құқығы соттарға берілген еді. Осыған сай қазір мемлекет басшысының жарлығымен мамандандырылған тергеу соттары құрылып, жұмыс істеуге кірісті. Бұдан басқа елімізде тұлғаларды сот санкциясынсыз ұстау мерзімі 72 сағаттан 48 сағатқа дейін қысқарды, ал кәмелетке толмағандарды 24 сағаттан артық ұстамайды. Бүгінден бастап бұрын тыңдау, сот тергеу барысындағы іздеу шаралары прокурор бекітетін болса, енді бүгінден бастап ол тек қана судья бекітетін болады. Ол прокурор оған келеді, дәлелдейді, неге тыңдау керек екен, екі ай тыңдап жатып одан ары жалғастыру керек болса, ол не үшін керек екен дәлелдейді. Сондықтан бұл жақта да жаңа жарыссөз пайда болады да, жариялықтың арқасында адам құқықтарын қорғау одан ары күшейеді деп мен ойлаймын.